Жер учаскелерін өзге мақсатта пайдаланып отырған ақтөбеліктерге бүгін ескерту жасалды. Ақтөбе Селмаш, Оон, Айболит, Баубақша жұмдарындағы жер учаскелерінен ақтөбеліктер кәсіп ашып алған. Бұл Баубақша жұмдарында мұнда 7 нысан бар. Дені дүкен, көлік жөндеу орталығы мен құрылыс материалдарын сату нүктесі. Мысал мақсатын өзгерту қажет. Соған бізге оны енді заңдастыру керек объектілерді. Салық төлеу керек, налоговое обложение. Соған правительство для граждан арыз тапсыру, нысал мақсатын өзгертуге, жер қатынастары бөлімге тапсыру қажет. Мамандар кәсіп ашып алғандарға мүлікті қалай заңдастыру керектігін түсіндіріп, кәсіпкерлерге 3 күн ішінде өтініш жазуға уақыт берді. Одан кейін 1 ай ішінде заңдастырылады. Бұл мемлекеттік қызмет түріне жатады. Ал осы аралықта талап орындалмаса, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Рейд жүргізгендердің сөзінше арнайы комиссия игерілмеген жерлерді анықтау, жер учаскесін мақсатсыз пайдалану, жерді заңсыз басып алу секілді 3 бағыт бойынша жұмыс жасайды. Жеке тұрғын үй салуға берілген жерлерді игермеген туралы жыл басынан бері 87 материал жер қатынастары инспекциясына жіберілген. Асел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.